Рамазан айында көп адамдардың жасайтын қателіктері: ең бірінші, ауыз ашқан бетте мұздай суды сылқ еткізіп ішіп алу. Бұл асқазанға, ұйқы безіне, өт жолдарына өте зиян. Ерте ме, кеш пе, бұл ауру туғызады. Сондықтан да ауыз ашқан бетте өте жып жылы, ауыз күймейтіндей жылы су ішу. Бұл асқазанға, өт жолдарын, ішек жолдарын барлығын тазалап шығады, өте пайдалы. Содан кейін, су ішкеннен кейін бірден тамақ ішпей, намаз оқып, 15-20 минуттай уақыт өткізіп барып тамақ ішу. Тамақ ішкенде де өте тоймай, майлы жемей, тәттіден бас тарту. Біздің көп қателіктеріміз: қарапайым уақытта жемейтін тамақтарды ораза уақытында опырып тұрып жейміз. Содан кейін тарауых уақытында аңқ етіп, сәждеге барғанда тамағымыз аузымыздан шығып кете жаздап тұрады. Содан кейін құлшылыққа деген жаңағы құлшынысымыз кетіп қалып, ұйқыға тартып тұрады. Сол себепті тамақты тоймай ішу керек. Одан кейін тарауых уақытынан кейін де өзіміз болып шай ішейік дегенді қою керек. Сәреге дейін жып жылы, қарапайым жылы суды ішіп жүріп, сәре уақытында ғана тоймай тамақ ішсеңіз, сол кезде ғана құлшылықтың дәмін сезесіз, күш қуатыңыз да жақсы болады. Осы видеоны жақындарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Алла Тағала сауаптан жазсын.